Assalamu alaikum, kadırmende önersiyer ağayın. Kazakistan Respublikası Ulttık Muzeyi'nin Dombra Yüreneyik Arnayın Jobası'nın bugünkü bölümünde sizlerden nazarlarınızda Danışpan Hakım Abay'dan bir küyün sunğalı oturman. Bu küy Kazak'tan küy korjınına sonu kezde gelip kosulgan. Aldıngı sabahlarımızda aytıp ötken Тергеусіз Бәлекей ұлы деген атақты күйші арқылы баласы Қуанышбайдың жеткізуінде біздің күйқорымызға қосылып отырған өте үлкен байлық. Абай күйлері осы уақытқа дейін біздің қазақ даласында тартылып келді. Осы уақытқа дейін 4-5 күйі белгілі болды. Мынау соңғы жеткен күйлерінің бірі. Мен осы күйді сіздердің назарларыңызға ұсынайын. Тарту ерекшеліктері туралы тоқталмас бұрын Абайдың Ақтолқын атты күйді басынан аяғына дейін асықпай орындап беріп, ары қарай күйдің ерекшеліктеріне тоқталатын боламыз. Ескіден жеткен күй Абайдың Ақтолқыны. Мінекей, құрметті өнерсүйер ағайын, сіздердің назарларыңызға ұлы Хакім Абайдың Ақтолқын атты күйін назарларыңызға ұсынып отырмын. Бұл күй, қайталап айтамын, осы 2020 жылдың маусым айында мақала боп жарияланып, артынан өзіміз эфирде тартқан болатынбыз. Қазақтың белгілі күйшілері қазіргі таңда осы күйді қызығып, Керемет сахналарда орындап жүр. Жанғали Жүзбаев ағамызға мен алғаш берген осы күйді ескіден жеткен үнтаспасын ол кісі нотаға түсірді. Қазір Құдайға тәуба халыққа кең таралып жатыр. Енді өздеріңіз көріп отырсыздар, бұл күй кәдімгі Абайдың әндерінің сарыны бар. Байқап отырсаңыздар, мынау 8 аяқтың бір керемет элементтері Жақсырақ зердемен тыңдаған адамға сезіледі. Ой бар, үлкен философия бар, көрдіңіздер ме? Әттең дүние-ай деп тұрған сияқты бір сөйлеп тұрған күй. Енді қараңыздар, мына күйдің басталуы үйренушілер үшін айтайын. Бірінші, екінші ноталық белгіден кейінгі пернеден басталады. Мінекей үстіңгі шекте соқсаусақ, ал үшінші ноталық белгіден кейінгі пернеде шынашақ саусақ, яғни міне. Әдетте қазақ күйлері көбінде осындай осы жерден домбыраның осы бөлімінен
Осы пернеден басталатын күйлер көп, сол сарындасыз басталып отыр міне. Деп бір-екі қағыс қағып аламыз. Деп мына жердегі ми дыбысынан басталады, ми ре дыбысынан. Көрдіңіздер ме міне? Тай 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 да да. Дегеннен кейін көрдіңіз ба? Қағыста кілең бір жоғарыға қарай лигамен алатын, яғни жоғары бір қағыс арқылы екі дыбыстың арасын жалғап алатын әдіспен алынады міне. Көрдіңіздер ма? Деген кезде мінезде көрдіңіздер ма? Мына ми дыбысы менен осы пернедегі фа дыбысы арасында алатын дыбысты ақтолқын күйінде мына бір саусақпен бүйтіп жылжытып алу, яғни сауып алу дейміз, тайғанатып алу дейміз, осындай әдіспенен алынады міне. Міне, бас буынға келіп шарықтайтын жері осы жерде де жаңағы мына жердегі жоғары қағыс алдында көрсетілген сол сияқты жоғары қағыс арқылы дыбыстар лига дыбыс арқылы алынады міне. Көрдіңіздер ме? Міне Абайдың ақтолқыны атты күй орта буыннан басталады, осы жерде біраз толғанады күй, содан кейін барып мына ми дыбысына түседі. Деп орта буын бұрынғы басталған жеріне келіп қайтадан толғап, содан кейін мына бас буынға қарай шарықтайды. Көрдіңіздер ма? Осындай осы орта буын, мынау орта буыннан кейінгі ми фа дыбыс аралықтарындағы әуен, сосын бас буын, міне Абайдың ақтолқыны күйі қысқа болғанменен үлкен философия, үлкен ой бар толғамды күй көрініп тұр. Тарту ерекшелігін қағыстар алма кезек, төмен қағыс, жаңындай жоғарғы лига қағыстарменен алынады, қарапайым қағыстарменен. Осындай тамаша күй қорымызға келіп қосылған байлық деп айтуымыз керек бұл күйлерді. Міне, құрметті өнерсүйер ағайын, сіздердің назарларыңызға Қазақстан Республикасының ұлттық музейіндегі домбыра үйрену арнайы жобасының негізінде Абайдың соңғы кезде жеткен ақтолқын атты күйін назарларыңызға ұсындым. Қазақстан Республикасы ұлттық музейінің домбыра үйрену арнайы жобасының келесі бөлімінде осындай тарихи маңызы бар, жұртқа бұрын жете қоймаған сирек орындалып келген күйлерді ұсынатын боламыз. Әр қазақтың шаңырағында күмбірлі күйдің үні кетпесін ағайын.